Әлемге қатысты жаңалықтарды тағы да жалғастыра түсейік. Шет жұртта жүрсе де, қазақ рухының бір сәтте түсірмеген қандастарымыз қай елден де табылады? Ол атақты әлемдік бренд Louis Vuitton компаниясында жұмыс істейтін жалғыз қазақ. Қандасымыз тіккен тондар Париждегі француздық сән үйіне қойылған. Оның есімі Мұстафа Ослужан. Қиын қыстау кезеңде елден ауған қандасымыздың қазіргі тірлігі, өкініші мен күйініші туралы тілшіміз Жанар Байсемізова толығырақ баяндап береді. Мұстафа Услужанның Париждегі өмірі 30 жылға таяды. Жасы 50-ден асты. Францияға Түркиядан қоныс аударған. Үш баласы бар, әйелі француз ұлтының өкілі. Әкешесінен үйренген тері үйлеу кәсібін жалғастырып келеді. Францияның несіндегінен күйін, сол бұқым дәулеттен келіп алады. Бағасы 2,5-3 мың еуродай. Мынау түлкінің терісі ме? Иә, бұл түлкінің жағымнан келеді дейді. Скандинавиядан. Иә, Скандинавиядан. Семіз түлкі ғой дейді. Семіз түлкі бұлар қолменен бағып, жүніне бола не берген, жүні нығыз болсын, жақсы болсын деп. Бір айда қанша тон тігіп шығады? Бір айда 200-250 тон шығады. Өзінің Францияның өзі терісі Испаниядан алып келеді. Құндыз терісі дейді бұлар. Бұлардың бәрін Америка, Аустрия, со жақтардан алып келеді. Ал киіп көрейік. Ай, киіп көріңіздер. Құндыз терісі жеңіл болады, жылы болады. Астананың суығына шыдай ма екен? Үлкен туу керек қой, Астана өте суық жер. Иә, бұлай беденге екі орап. Цехтан шыққан дүниелер Ресей, Жапония, Канада, ақшқа жіберіледі. Киімдерге түлкіден өзге крокодил, жылан және жылқы терілерін пайдаланады. Жыланның терісін Америка, Австралия, Африкадан жеткізеді екен. Осы тұста Қазақстанда да жыланды қайдан, басқа ірі-қара малдың терісін теріскейге жөнелтпей-ақ өзімізге тон тігетін цех ашсақ қой деген ой туады. Бұл ел ішіндегі жұмыс күші әрі шетелдің қымбат ішіктеріне көз тастамай-ақ өзіміздікін киередік. Оның үстіне тері илеу ата-бабадан келе жатқан өнер ғой. Тезақ игеріп әкететін дедік. Сонымен француздық бағалы тондар шығаратын Жебірейіл періште деп аталатын тігін шеберханасы Мұстафа Услужанның бұрынғы жұмыс орны. Қазір ол атақты Louis Vuitton-да қызмет етеді. Айта кету керек, әлемге танымал бренд люкс класы бойынша чемодан, сөмке, киімдер мен аксессуарлар шығаратын компания әлемнің 50-ден астам еліне өз өнімдерін ұсынады. Париждегі Louis Vuitton сән үйінде төгіліп тұрған қымбат ішіктер қазақ ұрпағының қолынан шыққан деп кім ойлаған? Жазуы менен көп ақша неғылады. Әйтпесе, осылар менен Витонның несі малы бір дейді. Сапасы бір? Сапасы. Ешқандай айырмашылық жоқ? Жоқ. Несі, бір артыға несі жоқ. Витонсыз мынау 2,5 мың сондай. Жарқындай, иә? Иә. Мына жерге жаңа әлемдік брендтің маркасын жабыстыра салса қанша болады? Иә, мына жерге жабыстырса бұл өрдік бітеді, 7-8 мың өрдік бітеді. Киімнің тігісіне аса мән беретіні болмаса, Мұстафа мырза айтқандай, әлемдік бренд басылған дүниелердің мына кішігірім цехтің өнімдерінен еш айырмасы жоқ болып шықты. Айда аспанға шығарып тұрған тегі аты ғана. Осы тұста еске түседі. Атақты Коко Шанел дәуірлеуінің бас кезінде сәнді көйлектеріне өте қымбат баға қойған. Себебін сұрағанда, егер мен тіккен киімдердің құны жоғары болмаса, ақсүйектер мені ешқашан да мойындамайды деп жауап берген. Осылайша Мұстафа Услужан тіккен тонның бағасы Louis Vuitton-да 15-20 мың еуродан басталады. Ағайындарды апарамыз, біздің тіккен тонымыз осылай, біз мынаны тігеміз, ол кісілер тамаша қылады. Не деген әдемі тіккесіздер деп. Бізге алып берсең, бізде кисек деп неғылады, оған бірақ ақшасы өте күшті. Франция қазағы таныс тамырдың иығына атақты брендтің тонын жаба алмадым деп емес. 30 жылдан бері Парижде қандастар бас қосатын қазақ мәдени орталығының жоқтығына, ұрпақтарына көшпенділер ұлағатын сіңіре алмай жатқанына өкінеді. Мұстафаға сөйлеп тұрып сырын айтты, назын айтты. Балаларының қазақша білмейтіні, ағайын туғанның да басы бірікпейтіні жанға батады. Балаларға жақсы үйрете алмадық. Бұл сырттағы қазақтар да жырғап жүрген қазақтар емес. Істер өте қиын. Біздің бір орнымыз болса дейміз, жер сатып алсақ деп неғыламыз. Оған бірақ
бәрі-бірге бас қоспайды, бір-бірінен шошиды. Жек кетеме, сүйтіп кетеме, бүйтіп кетеме деп. Ата-баба мекеніне де өмірінде бір рет барып қайтқан азаматтың көңілі алай-дүлей боп кетті. Бұл жерге барып атқа мініп, қыбыз ішкіміз келеді. Мен кешіріңіз. Сырттағы қазақтарға құлақ салып, бізді қарайлай жүрсіндер. Домаланған тас орнын тапқанша 10 жыл өтеді. Мен бұл мақалды еуропалық қазақтардан естідім. Қандастарымыздың домалап келіп Еуропаға қоныс тепкеніне де 60 жылдай уақыт өтіпті. Қазіргі уақытта Еуропада 10 мыңдай қазақ тіршілік етуде, ал 250 үй Францияда. Жанар Байсемізова, Еркебұлан Құрманғалиев, Алпамыс Өскенбайұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, арнайы таңшолпан үшін, Франция, Париж. Тұрмысы қанша жақсы болса да, туған елінде тұрмаған кез келген адамның атамекенін аңсаумен жүретіні анық. Иә, Мұстафадай қандасымыз кешкен күй шет жұрттағы бар ағайынға ортақ. Тек атамекеніне келу арманы орындалғандай.